Қазақстанда ең төменгі жалақыны айқындаудың жаңа әдістемесін әзірлеуді жүргізетін арнайы жұмыс тобы құрылды. Неліктен кенеттен мұндай қажеттілік пайда болды? Мәселе мынада. Қазақстанда бұрындары бұл көрсеткішке ешкім назар аудармай келді. Салдардан біздің елде ең төменгі жалақы мөлшері тиісті деңгейде өспей, экономикадағы нақты жағдайға байланысты оның көлемі айтарлықтай өзгерген жоқ. Сондықтан президенттің тапсырмасы бойынша елде бұл көрсеткішті анықтаудың жаңа әдістемесі әзірленетін болады. Жалпы, ең төменгі жалақы көрсеткіші елдің бүкіл экономикасын дамыту үшін өте маңызды. Бүгінгі бағдарламада біз сіздерге жаңа әдістің артықшылықтары туралы айтып береміз. Ең төменгі жалақы қазір қалай белгіленеді? Ол жылына бір рет жасалады, әрі ең төменгі күнкөріс деңгейінде айқындалады. Соңғы бірнеше жылда ол минималды өмір сүру деңгейінен тек бір рет асып 42.500 теңгеге жеткен еді. Бұл 4 жыл бұрын болған жағдай. 2023 жылы президенттің тапсырмасы бойынша ең төменгі айлық табыс 70.000 теңгеге дейін көтерілді. Не себепті ең төменгі жалақы медиандық мөлшерге байланысты өсуі керек? Жеке қаражат бағдарламасы алдымен бұл ұғым нені білдіретінін түсініп алуға кеңес береді. Сосын оны есептеудің жолын айтып береміз. Медиандық жалақы дегеніміз бұл әр қызметкерге жекелей есептелген жалақының орта шегі, яғни ол ұжымды екіге бөліп қарастырады. Мәселен, бір бөлігі медиандықтан төмен, екіншісі жоғары жалақы алады. Ел ауқымында қарастыратын болсақ, халықтың 50% бұл көрсеткіштен аз, қалған 50% одан жоғары табысқа ие. Бұл көрсеткіш экономикалық жағдайды орташа арифметикалық жалақыға қарағанда әлдеқайда жақсы көрсетеді. Енді нақты мысалмен түсіндірейік. Компанияның штаттық құрамы 5 адам. Басшысы айына 60.000 теңге алады. Басқа қызметкерлердің жалақысы 45.000, 20.000, 17.000 және 15.000 теңге. Мұнда жалақының орташа мәні 20.000-ға тең. Өйткені екі қызметкер көбірек алады, ал екеуінің жалақысы аз. Неліктен сарапшылар ең төменгі жалақыны медиандықпен байланыстыруға кеңес береді? Себебі осы көрсеткіш орташа жалақыға қарағанда экономикалық жағдайды әділ әрі дұрыс бағамдайды. Салыстыру үшін айта кетейік, 2022 жылдың соңында Қазақстан бойынша орташа арифметикалық жалақы 270.000 теңге, ал медиандық жалақы 201.000 теңге болды. Сондықтан халықаралық еңбек ұйымы ең төменгі жалақыны тым болмағанда медиандық жалақының 50% мөлшерінде бекітуді ұсынып отыр. Мұндай тәжірибе Франция, Бразилия, Коста-Рика, Нидерланд және Малайзия сияқты елдерде қолданылып келеді. Мұндай тәсілді қолданған кезде ең төменгі жалақы деңгейі жыл сайын айқындалып отырады және ол ең төменгі күнкөріс деңгейінен төмен болмайды, әрі одан аз болмағаны да абзал. 2022 жылы ең төменгі жалақы 60.000 теңге, ал 2023 жылғы 1 қаңтардан бастап 70.000 теңге болды. Осылайша 2 жыл ішінде минималды айлық табыс мөлшері 65%-ке өсті. Бұл шараның нәтижесінде ең төменгі жалақы алып жүрген 1,6 миллион жалдамалы қызметкердің ақшалай табысы әлдеқайда артты. Бірақ сарапшылардың айтуынша мұндай өсім аздық етеді. Неліктен дейсіз ғой? Салыстыру арқылы түсіндірейік. Әлемдегі ең төменгі жалақының дұрыстығын бағалау үшін Кейтс индексі қолданылады. Бұл ең төменгі жалақының медиандық жалақыға қатынасын көрсетеді. Еуропалық одақ елдерінде Кейтс индексі шамамен 60%, Португалияда 70%, Польшада 63%, Боливияда Кейтс индексі 66%, Чилиде де сондай, Эквадорда 88%-ке тең, Қазақстанда 29%-тен сәл асады. Нақты анықтау әдістемесінің болмауы салдарынан ел бойынша минималды айлық табыс көлемі медиандық жалақыдан айтарлықтай артта қалды және экономикадағы шынайы жағдай ескерілмеді. Мұндай үрдістің сақталуы жалақы деңгейіне теріс әсер етеді. Өйткені халық табысының негізгі үлесі дәл осы еңбек қызметінен түсетін қаражат арқылы қалыптасады және бұл жалпы кірістердің 73%-нен асып отыр. Қазақстанда ең төменгі жалақыны анықтаудың әдістемесін әзірлеу осы жылдың ішінде аяқталады деп күтілуде. Қазір жұмыс тобының мүшелері барлық мүмкін нұсқаларды зерттеп, пысықтап жатыр.